Премьер-министр Алихан Смаилов азық-түлік корпорациясы жұмысын қайта құруды тапсырды. Жаңа қоймалар қажет, қолданыстағылардың көбі ескірген деді. Отандық өндірушілер ең қажетті көкөністермен ішкі нарықты толық қамтамасыз етіп отыр. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев айтты. Мәселе тек сақтауда, күзде орылған өнімдерді келер қысқа дейін бұзбай сақтау мүмкін болмай тұр. Бұл бағаның тұрақсыз болуына әкеп соғады. Сондықтан үкімет басшысы тапсырма жүктеді. Соның негізінде биыл көкөністер ұзақ мерзім сақтайтын 29 қойма салынбақ. Бүгінгі таңда жалпы сыйымдылығы 2 миллион тоннаға жуық көкөністер мен жемістердің сақтайтын 1200-ден астам нысандар бар. Бірақ бұл жеткіліксіз. Оның үстіне оның көбісі әбден ескірген. Жаңа көкөніс қоймалары қажет.